Азық-түліктің аспандаған бағасынан құрылыс материалдарының құны да қалар емес. Ең қажетті дегендердің өзі 2-3 есеге қымбаттап кеткен. Ресми статистика сәуір мен мамыр аралығында бір айдың өзінде құрылыс материалдарының бағасы 3,5%-ға өсті дейді. Ал бір жылда бақандай 25%-ға шарықтаған. Алайда Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері жағдай бұдан да мүшкіл дейді. Мәселен, базалық материал саналатын цементтің бір қабының құны Елорда базарларында 2000 теңгеден кем емес. Сорақысы сол, баға күн сайын өсіп жатыр. Бағаның өсуін зауыттар электроэнергиясының 30%-ға, темір жол тарифтерінің 17%-ға, вагондарды жалғалудың 13%-ға қымбаттауымен байланыстырады. Тіпті қағаз қаптардың құны 16%-ке артқан. Екіншіден, нарықта цемент тапшылығы бар. Дефициттің салдарынан бөлшек сауда бағасы 50%-ға өсті. Цементтің тұтынушыларға жетпеуінің себебі логистика проблемалары, соның ішінде вагондардың жетіспеушілігі. Сонда яқы бір жылда қиыршық тас 248%-ға, әктес 139, металл құрылымдары 61, құрғақ құрылыс қоспалары 6,5%-ке қымбаттаған. Қаңылтырмен бояу бағасы да бір шама өскен. Елдегі жылдық инфляция 6-7% деңгейінде екенін ескерсек, бұл тым жоғары көрсеткіш дейді сарапшылар.